Аймақ жаңалықтарына ойыссақ. Шығыс Қазақстан облысының әкімі Ермек Көшербаев Өскемен жылу жүйелері ұйымына барды. Аймақ басшысы орталық қызметкерлерімен кездесіп, мекемені дамыту жоспарымен танысты. Аймақ басшысы мекеме қызметімен танысып, орталық басшылығымен алдағы уақытта іске асырылатын бастамаларды талқылады. Облыс орталығы жылумен қамтып отырған мекеме алдындағы уақытта жаңа технологияның қызмет барысын енгізуді көздеп отыр. Шығыс Қазақстан облыс әкімі ең алдымен жылыту электр орталығын автоматтандыру ісін жеделдету қажет екендігін айтты. Ең алдымен жылу электро орталығында цифрлы технологияны енгізу жағына басымдық беру қажет. Бұл уақыт талабы. Сондықтан бастаған істі аяғына дейін жеткізулеріңіз керек. Мемлекет басшысы айтқандай, әр салаға жасанды интеллект жүйесін енгізу маңызды. Мекеме мамандары биыл жылыту маусымын сын қатерсіз өтті. Ендігі мақсат алдағы маусымға дайындықты сәтті іске асыру. Глобальных проблем не было. Жылыту маусымы ойдағыдай өтті. Дегенмен қазіргі уақытта қала аумағы ұлғайып келе жатқандықтан жылу жетіспей жатыр. Ал бұл мәселен шешу үшін екінші жылу энергия орталығын салу көзделіп отыр. Қазіргі уақытта келесі жылыту маусына дайындық жұмыстарын бастап кеттік. Жылу шығын есепке алып жатырмыз. Алдағы уақытта ауқымды тексеріс жұмыстары басталады. Биыл Өскемендегі жылыту жүйелерін жаңғырту жұмыстары іске асыру көзделген. Соның аясында қаладағы 12 шақырымнан астам құбырды жаңғырту жоспарланып отыр. Қарақат Жақсылыққызы, Алексей Сафонов, Асхат Ордыбаев, Алтай Ақпарат.